Кетіп бара жатыр, қараңдар. Былай, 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 қараңдар, құлағы деген кетіп бара жатыр. Мына жерден былай салсаңыз, қазір, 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 тұр, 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 все, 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 все. Мынау деген уже құлағы Беннің. Енді мынау кішкене слишком ұзақ құлақ болып кетті, сондықтан мынаның бәрін алып тастайық. Қалай ойлайсыңдар да? О, все, все, ұқсап жатыр. Кәдімгідей Бен ғой мынау, құйып қойған Бен ғой. Қараңдаршы, құйып қойған Бен ғой. Бен, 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 көріп тұрсыңдар ма? Ана құлағы кетті, мынаны қараңдар, несі кетті, қолы кетті, ой, қолы кетті ғой, аяғы кетті, қолы әлі кеткен жоқ. Мынау бізге керек емес. Мынау не істеп жатыр бұл жерде? Кетіп жібер, кетіп жібер. Не істеп жатыр жерде? Вот, міне, кетті. Енді деген қолын салуымыз керек. Мә, мына жерге қолы қалай сыйдырамыз, а? Қолын ше, қолы деген бұл оның кішкене аузынан төмен болады. Вот, яғни мына жерде қолын деген осылай соза салмаймыз ба, мне кажется ше? Қалай ойлайсыңдар? Қара, иығы да тік, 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 тік деп осылай соза салмаймыз. Аха, типа «Сәлем алейкум» деп тұрған сияқты ғой. Тік, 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 көрдіңдер ма? Кәдімгі типа бірдеңе билейін деп тұрған сияқты ощущениемен тұрған сияқты. Кеттік, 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 тік, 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 все, все, қараңдар, қараңдар, вот.